Мам, пап, сіздер ма келген? Мама, қорқытыңдар ғой? Ой, сен де қорқады екенсің ғой? Үйде жалғыз қалып көр, көремін сені де. Ой, не болсынша, бір сюрприз жасайын деп едік қой. Рахмет сонда да, бірақ бұл деген ұжасен сюрприз болды. Сен бүгін кемем деп едің ғой? Саймо, сен ғой мен маңызды жұмысын. Ішке кірейік та, бүгін түн болды, ерден пляжға барамыз. Дұрыс па? Бек, сенде бәрі дұрыс ба? Иә, бәрі дұрыс. Аздап шаршап тұрмын. Анаңды ойлайтын білемін, бірақ сәл өзіңді ойлашы. Ертең сен ауырып қалсаң не болады, кім қарайды? Жоқ, менде бәрі дұрыс. Жібек, анаңа ақша керек болса айт, беремін. Жоқ, мен өз еңбегіммен табамын. Бұмен бұл тақырып қозғалмасын. Қап. О, пляжға да келіп қалдық. Айби ресторанші. Әзірше осында отыра тұрайық. Данчалар келген соң барамыз ресторанға. Ой, бір сен үшін барлық жерде отырамын ғой. Жарайды, жүріңдер онда. Қыздар, мен де сендер үшін барлық жерде отырамын. Ей, шашарпыш. Су мұздай ау дей ма? Нері мұздай, нері жылыстап көрсек. Не апшы олмайсың? Бұрысы жылайын жоқ. Бүгін кешке қыздар шақырып клубқа барып билет қайтып алдық па? Мен де желание бешеный орадно всегда. Негізі бүгін баратын жеріміз бар еді ғой. Айлин туған күн не болды? Барамыз ба, бармаймыз өз? Ну, родной. Ешкім проблема не қыласың. Ақша бар ғой. Ақша барда кайфовать етіп қалмаймыз ба? Ақша бітсін, көре жатармыз. Дұрыс, дұрыс. Сол ақша үшін жүргенімізді айлин біліп қойса, ыңғайсыз болмай ма? Ей, родной, осы сенен шатқа ақша сұраған кезде бермеуге ұялмайсың ба? Мен ұятсыз болмын білесің ба? Ну вот, мен де солай. Тем более ол қыздардың өздері тауып жатыр дейсің ба? Батялар тауып жатыр. А батялар Тазанбек па тауып жатыр дейсің ба? Жоқ, жеңіл келіп жатыр. Жеңіл келіп жатқан ақша жеңіл кету керек қой. Басыңды ауыртпаса, менің қасымда жүр. Кайфуй етпейсің ба? Сенің басың тоқтамайсы дейді. Кеттік онда, кайфуй. Кабрат. Әжірге отырсаларшы. Нормально ресторанға бару керек. Сәл күш. Официант. Сілмейсіздер, мен не қалайсыздар? Міне меню. Стейк бар ма? Жоқ, менюді қарап шықсаңыз болады. Плов майлы, манты болмайды. Ой, неқте еш нәрсе жоқ. Су әкелші ма? Онда маған лимонад әкелесі ал. Маған да су алып келесі алшы. Жай, заказ әріс 5 минутта дайын болады. Данчоға хабарлашы ертерек кесін. Алло, сұлым. Я тыңдап тұрым. Біз алып кетпейсің ба? Мен қазір Айлиночка, мен қазір маңызды жұмыстарым жүрем. Сен не, менің де басқа маңызды жұмыстарым бар ма еді не? Кешке ресторанда жолығайық онда. Аха, кейін түсіндіріп берем. Жарайды, онда кешке хабарласамыз. Не дейді? Жұмыстарым бар дейді, кешке келем деп жатыр. Сол данчоң ұнамайтшы маған, сен пайдаланып жүр. Қойша, сен де бір қай-қайдағы нәрсені айта беремін. Көресің ғой енді өзің. Официант! Не тапсырыстарыңыз? Сен не істедің, ақымақсың ба? Мен бәрін төлеп беремін. Сен үйін сатсаң да бұл көліктің ақшасын тауып бере алмайсың. Өйткені бұл арнайы тапсырыспен түктірілген көлік. Кешіріңізші. Тарт қолыңды, маған тезірек администраторын шақыр. Көзіңе қарамайсың ба? Айттым ғой, мына жердің даяшылары дұрыс жұмыс жасай алмайды бар ғой. Сәлеметсіздер ме? Мен бұл жердің администраторымын. Сіздерге не болды? Жақсы болды сен келген. Сенің қызметшің мен подругам үшін су төкті. Бұны қалай түсінеміз? Біріншіден қызметші емес. Екіншіден даяшы деңіз. Ал бұл сіздердің сүлеріңізге кеп әдейі төкпейді. Біз сіздердің көйлегіңізді кафенің атынан жуып береміз. Жібек, сен бара берме, өзім сөйлесем. Рахмет. Тоқта. Бүлдіргенді бүлдіріп алып қайда қашып бара жатсың? Бері кел. Сізге айтар ақыл кеңесім болсын. Бұндай қолынан түк келмейтін адамдарды жұмысқа алмай қойыңыздар. Әйтпесе мына кафені бұзайды бұлар. Біріншіден, мен бұл қызды жұмысқа аламын ба, жұмыстан шығарамын ба, өзім білемін.
Ал екіншіден, ол қызды жұмысқа шығарсам, бір суды төккен не бола? Мен адамгершілігім қайда кетті? Мен сізге айтар кеңесім болсын. Бұндай адамдар қолынан түк келмейді. Сіз бұның істегенін даже бір күн істей алмайсыз ғой. Сонда сен Айлиннің қолынан түк келмейді деп тұрсың ба? Жалғыз Айлин емес, үшеуіңіздің де қолдарыңыздан түк келмейді. Бір ай істеп бере аламыз. Келіскен өздеріңіз, бәсесейік. Келістік. Бірақ мен жеңген адамға басына 100 мың теңгеден беремін. Бірақ бір шартым бар. Үйдегі еркектеріңізді, байлықтарыңызды жинастырып келесіздер. Бұл жақта менің дегенім болады. Келістік. Ертең сағат 9-да күтемін. Алин, сен қуасың ба біз? Бір ай даяршы. Жаба аузыңды. Кеттік қыздар. Йо-мо. Қалар кімдер? Әсіресе анау қылдағыз. Коллективтерім ғой. Қойш, аналар ма? Сен бесің ертең көресің ғой. Бол. Сәрет. Кешірші, бұның бәрі мен кінәм. Қой бер, олармен өзім сөйлесем. Сен жұмысыңа кірсей. Айлин, саған не болған? Неге келесің? Біз енді даяршы боламыз ба не? Я мен ондай дәрежеге түсім келмейді. Қыздар, сендер қалай түсінбейсіңдер? Олар біздің қолымыздан түк келмейді деп тұр. Сонда сендер намыстарың жібермеді ма? Тиді, бірақ ол үшін біз официант болмайтын шығармыз. Не болса да, қыздар, мен қолымнан бір нәрсе келетін дәлелдеймін. Мен сенімен біргемін. Енді үйдегілер біздің бір ай демалыс екенімізді сенсе болды. Демалысқа барамыз ба не? Құмашы, официант екенінді айтасың ба? А, түсінікті. Болды. Бүгінше біз жақсылап демалып алайықшы. Иә, демалып алайық. Ата ертең жұмыс. Шаршаймыз. Күшті ойын. О, қалайсың ба? Қалайсың? Я, мынақтың бәрі шашылып жатыр. Бүгін жоқ та кеше коллективте жоқ па? Олар келмейді ғой. Олар келеді деп ойламаймын. Олардың әкесінің ақшасы бар ғой. Не қылады бұл жерде жұмыс істеп? Е, анаң қара. Келмейді деген адамдан келіп отырған. Сендер жұмысқа келмейді деп ойлаған едім. Немесе ұтылғандарыңды мойындауға келдіңдер ма? Кімнің кім екенін көреміз әлі. Біздің жұмыс тапалдағы түсте емес. Таңғы сағат 9-да басталады. И сосын тағы бір рет кешіккендерін көрейін, жалақыларын қысқартып тастаймын. Естідіңдер ма? Біз бір айдан кейін онсыз да жұмыс істемейміз. Сен ақшаң керек емес бізге. Біз не істейміз, соны айтшы сен. Мына жердегі столдарды жинап, клиенттерден тапсырсыңдар. Біз бұл жердің ыдыс-аяғын жуу үшін келген жоқпыз. Тек клиенттердің тапсырысын қабылдау үшін келдік. Жібек оны күндіге істейтін енді. Онда барып оны Жібегіңе айт. Біз оны істемейміз. Біліп едім, қолдарымнан түк келмейді. Е, тоқташ, балалар шынымен бізде жұмыс істей ме? Көріп тұрсың ғой. Е, мынау точно істей аламын жұмыстар? Көріп тұрсың ғой. Е, тоқташ. Гол! Ребяткеге қандап болғасың ғой, родной чемпион айттым ғой саған. Үйреніпсің ғой, ойнапсың. Конечно, кезі енді UFC ойнамаймыз, UFC-дан айырып тастайын бір екі рет, а? Е, неғып мәселенің жоқ? Бар ғой, нормально, все нормально. Е, өтірік айтпа, сен мұрның баклажкада есіп тұр, қай жақтан нормальный е? Е, просто ақша жоқ. Неғып басыңды ауыртасың? Айлинге звондасайшы болды ғой. Е, е. Алло, Айлиночка, как ты? Қайдасың? Мен қазір жұмыста едім. Е, сен жұмыс істемейтін ол? Қандай жұмыс ол? Кім айтты мен жұмыс істеп жүргенімді? Короче, ақша керек болып тұрады. Да жоқ, қазір данный момент менде ақша жоқ еді. Кейін хабарласшы, жарай ма? Алло, алло. Не қылды? Өшіріп қойды. Одан да айырылдық па? Онда звондасайшы басқа қыздарына. Білесің ғой не істеу керек екенін. Привет. Қайсың? Жақсы, жақсы. Бүгін кешке ресторанға барып, күн көтеріп қайтсақ деген ғой. Барасың ба? Аха. Аха. Қас просьба бар еді. Қасыңа бір подругаңды айтып келесің ба? Все. Пока. Сол. Болды, барады. Проблема решено. Красавчик. Айтпақшы,
коттеджде бізді қыздар күтіп отыр ғой жаңа. Ұмытып бара жатырмын ғой, кеттік е. Ақшасын төлеп кетті. Сәлем супер көрермен. Егер де сен киноға түскің келсе, ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біз Қазақстанның әр нүктесіне барып кино түсіргелі жатырмыз. Солардың ішінде сен де болуың мүмкін. Қыздар мына жер жақсы сияқты. Иә. Тамақтарын көріп келген. Бірақ сіздің де жүрсіз. А, официант? Саламатсыздар ма? Мені жібере саласыз ба? Айлин? О, қош келдіңдер біздің пляжға. Не заказ етесіңдер? Көкте звезда болып жүрген Айлин жерге официант болып түсіпті. Қайтсың енді, өмір ғой. Не заказ етесіңдер? А, сен айтпақшы, официант екенсің ғой. Бізге бір коктейль және фруктовый салат әкелесіз. Және тез. Жарайды, 5 минуттан кейін дайын болады. Маған бір морс. Айлин, 5-10 минуттың ішінде келмесең, келмей ақ қой. Қалайсың? Жақсы. О, мен де жақсы. Атың? Молли дей берсең болады. А, толығырақ мөлдір қой, а? Не алмақшысың? Жай. А, көмектесірем ба? Я жинашырш. Жарайды. Сен үшін бүкіл жер бетін жинауға дайын ба? Жер бетіндегі мусор емес, бірінші мына жер жинап алшы. Мен апарам. Жоқ, өзің апара салайын мен. Жоқ, мен апарам. Жоқ, өзің апара салайын. Айттым мен саған, адам айтқан. Тыңдау керек еді сол кезде. Не қылдыңдар, е? Адис сияппын ба? Адис дегенде штраф төлейсің. Жарас, негізінде Моля мен кесімнен сындырып алды. Штрафты мен төледім. Өтірік айтады, оны мен сындырдым. Біріншіден, штраф 5000 теңге. Сен екі дыс сындырдың. 10000 теңге болды. Айлығымнан ұстап қаласың. А, күндігім неше? 2,5 теңге. 2,5? Екі дыс сындырдым деп 4 күн тегін жұмыс істеймін ба? Енді оңай жерден нан жоқ. Жатам, жұмыстан қалай жатыр? Бәрі ойдағыдай. Тамаққа заказ берейік. Официант. Қыздар барыңдар, клиент шақырып жатыр. Мен бармаймын, қолым бос емес. Менің де қолым бос емес. Қыздар бүгін жұмыста вообще қолдарың босамайтын білетін шығарсыңдар. Сондықтан Карла, сен бар, біз келесіде барамыз. Келесіде сендер точно барасыңдар. Не жейсіңдер? Не жейсіңдерді емес. Сәлеметсіз бе қайда? Айырмашылық жоқ қой. Жарайды, мен де көрші. Так, манты бар ма? Манты. Мантыны бәрі бірші, бір жарым сағат күтесіңдер. Тем более оны әкелген желание болмайды тұр бар ғой. Жарайды, сорпа бар ма? Сорпа? Да. Нанды қайнап тұрған, ыстық күне бұжып тұрғанда қандай сорпа? Сен не жұмысың бар? Шақыршы администраторымды. Администратор бір жарым сағаттан кейін келеді, манты жасып жатыр. Но қандай қандай ресторан жүрші? Ма жаға ғой? Ойбай, көтінді. Ей, а, олар жай отыруға келген екен ғой. Қошына ма? Я, мен бара берейін. Оф, қыздар, мұнда біздің тамақ жейтін мүмкіндігіңіз бар екен ау. Мантымания тамақ мынау. Текті кесеге салып беретін шығар. Пакетке салып берген ше. Соғы. Мұнда бұлар. Ия. Мұнас не тамақ мынау? Е, мынау мен бізбен онен деген ба? Жарас! Не болды? Сендер не бізбен онен дегенсіңдер ма? Сендер біздің тамағымызбен клиенттің тамағын ажыратамай қалғансыңдар ма? Ой, кешірсіздер. Мен бұл мәселені өзім қолыма аламын. Шатас кетіппіз біз. Ар жақтан қыздарыма шатасқан ғой. Е, күлкім келтірмеңдерші. Не күлесің? Бұл официанттардың тамағы. Мына тамақты жегенше аш қалған дұрыс. Аш қалғанда, идейсің маған. Уф, мына шараста бір әдден бітірді ғой мені. Мына жерге келгелесіміз дұрыс болмады. Адам ұсап жүре алмадық қой. Менде де солай. Анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес. Лучше келісімді бұза салайықшы. Өмірімде бірінші рет сенің аузыңнан жақсы сөз шықты ғой. Сен мен өмір бақидас болам. Қыздар, маған да оңай дейсіңдер ма? Жемесіңдер өздерің біліңдер. Ас болсын. О, тамақ шылайықшы. Йо. Тағы да жұмыртқа ма? Иә. А-а!
Болдың ба? Анжақ талысы ол шығарбасы сені. Заказасын дейді. Шек, істі отырсын? Тамақтаның ба? Жай, бәр жақсы. Қарын тоқ. Аныңды ойымда отырсын ба? Иә, анаңды ойымдап отқаныңды білем. Бірақ менің көмек керек болса айт. Жоқ, рахмет, бәр дұрыс. Барлық адам сен сияқты болса ғой. Қазір ата-анасының ақшасына күн көретіндер қаншама. Жалғыз мен емес, барлық адам өз ата-анасы үшін еңбек етеді. Барлық адамның ойы сен сияқты болса ғой. Бірақ бес соқсық бірде емес. Мына екеуінің арасында бірдеңе бар сияқты бар ғой. Бар сияқты емес, бар екен, көріп тұр ғой. Бәсе сонша сөзін сөйлеп еді. Сөйтсем. Қыздар, не туралы айтып тұрсыңдар? Сен туралы айтып тұрмыз. Не деп? Біздің красавчик официантымыз не істеп жүр екен деп. Йом! Қыздар! Яқ кетті қолды? Жәрек қойшы. Қыздар, спорласасыңдар мұнан ішінде жұмыртқалар. Ашшы. Айттым. Мұна жұмыртқа шеу жүмен мұна жерінде тұр ше. Мұна жерінің тауықтарына да тұным жоқ. Мұна жерінің шеф-поварының фантазиясын база жоқ ше білейін. Мен ештеңе айтқым келмейтін адам кемір ғой. Кемір, досым. Сол сен әлі отыр. Тұр біле. Отыр. Қыздар өзен пляж жатқан сияқты сезіне өріндер. Өзіміздің пляж ғой. Атак үгішайым ғой. Официант. Арман айтпақшы ше. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Бізге кафешкадағы ең қымбат тағамды бересіз бе? Кешіріңіз, манты тасылып қалды. Қыздар, айтпаңдар. Мен сізге кафешкадағы шеф-повар дайындалған фирменнің тағамды сұрадым. Қазір шеф-повардан сұрап көрейін. Кешіріңіз, мен заказ бересім бол ма? Екі салат, бір без газа су беріңізші. И нан обязательно жарай ма? Жарайды. Қыздар бүгінгі ішке боссыңдар ма? Йо-майо, адамдар көп екен ғой әлі. Амал жоқ енді көнеміз. Яғана ғой, данчоға ұқсайды екен. Қайсы? Анау. Шынымен де, бас тоқтай тұрш. Алло? Алло? Айлин, мен қазір маңызды жұмыстармен жүретін, кейін хабарлассам бола ма? Жарайды онда. Сәттілік. Өте кетейінші. Бұл қай столға? Ана шеткі столға. Әкел, мен өзім апарайын. Жоқ, қоя бер, өзім апарам. Жоқ, өзім апара беремін ғой. Сен бүгін тұрма. Жарайды. Бәрін өзім көтерем ғой. Сендер енді тек келу болса болды ғой. Сәлеметсіздер ме? Менің сіздердің заказдарыңыз. Сәлеметсіз бе? Тамақтарыңыз кешке жақын дайын болады. Сен жұмыстармен жүрген шығарсың, иә? Жұмыс емес. Шөлдеп қалған шығарсың, иә? Шошқа. Сен қуасың ба, вообще не істеп жатсың? Данчо, бұл кім? Сен араласпа. Какой-то дешевый официант қой, мен сияқты байдың балаларына жабысып тұрған. Сен дешевый официант, кеше ғана мен ақша сұрап жүрген бала не болды бүгін? Кімде тұрсын мен сен официанттарды ақша сұрайды деп? Ей, сен кімсің? Қандай кафе бұл вообще? Қыздар, басқа кафеге барсақ қой. Олар қайдан таниды сені вообще? Танымаймын ғой. Осы мен сияқты байдың балаларына жабысып жүр да. Не? Бара беріңдер. Қыздар, хабарласам ғой, иә. Кетш. Хабарласам ғой. Айлин, Данчоның қасында қыз бар ғой. Мощный екен. Жаб аузыңды. Қыздар енді айып дейсіңдер ғой, осындай жағдай болып қалды. Іштегі қыздармен қандай байланысың бар? Біздің вообще қатысым жоқ, танымаймыз оларды. Сенен ешкім сұраған жоқ. Бұдан кейін бізге вообще хабарласпаңдар. Кеттік. Ишак. Не істейміз енді? Вообще қарсы шығамады ғой. Басқа қарсы шыта аламыз. Ниче? Кеттік. Сванбаса бір екі қарсы. Бүгінгі күніміз не болып кетті өзі? Мына жер вообще жақпай отыр ма? Иә, маған да ұнамайды бұл жер. Айлин, может, қайтармыз? Иә, мына жерде жүре берсек абыройымыз түсіп кетеді. Үйді дұрыстап та тамақтанбадық. Қор босқа жүрміз сандалып. Иә, оның үстімен Данчо да тастап кетті. Құрсыншы, оның атын айтпашы. Қыздар, осы байқадыңдар ма? Кезінде Айлин, Моля, Карл кезімізде бізді барлығы бағалайтын. Ал қазір бізде ақшамыз жоқ, қарапайым официант болып қалдық. Енді мен түсіндім. Әкемнің ақшасына емес, енді мен өз ақшамды табатын болдым. Сонда сен дальше официант болып істейсің ба? Иә, мен енді өз еңбегіммен ақша тапқым келеді. Мен де саған қарап даяршы болғым келіп кетті ғой. Әрине бол. Қыздар, сәттілік, енді кеттік. Иә.
Ана кешке бір қыз тауып қойдым ғой. Красавчик. Осылар ғой. Салам алейкум. Уалейкум салам. Данчо мен Макс деген сендер ма? Иә, біз боламыз. Мен қарындасым сендердің үстеріне жалып тастап жатыр ғой. Қандай жалып ол? Белгізей көрсетем. Мынау ғой. Қыздар дайынсыңдар ма? Иә. Онда кеттік, жақсылап жұмыс жасайық. Аха. Кеттік. Мойдам, үшінші столикке заказдарды тез алып келші. Тез. Тағы бірдеңе заказ бересіздер ма? Ас болсын. Қыздар ғана емеген? Білмеймін ғой сол. Бүгін жоқта шилей пісіп болады ғой. Аузына түкірдің ау деймін да, я? Ей, жоқ ғой. Қастарына жалтпайды олар. Қаз келем. Егасай. Моля, көмек керек пе? Иә, егер қиын болса. Ой, жоқ, түкте қиын емес. Қаласың өзіңнің мистер паперін алып барамын ғой мен. Не істеп жатсыңдар? Бір столға, бір ыдысқа сонша таласып, көп қоятсыздар. Например, менікін жина бар. Сенікі? Иә. Қай жерде сенікі? А, анау ма? Иә. Опта, жақсы, қазір келемін, давай. Сәлем достар, біз Халадени пляжда жүрміз. Бұл жердегі тағамдар өте пайдалы және қолайлы бағада. А, айтпақшы, бізде көл бар, бұл жақта шомыласыздар, өте керемет. Қасында моля бар, бірге апыттан. Үшірей жылсың ба, үшір, үшір. Не болды? Есен қуасың ба, біз ата-анамыз Турцияда демалып жүр дейді ғой. Деп ойлап жүр ғой, біз танитын адамдар көп қой. Ойлансай сәл. Достар, бұл пранк болды жаңа, жаңа образым қалай күшті шыққан шығар, я? Сәл болмаған да, ұсталып қалайын деп қалдық қой. Тірлігің десеш бар. Жарайды. Рахмет аға, сау болыңыз, келіп тұрыңыз. Әй, аға, зайшыңыз қалып кетті. Ол зайшы емес, ол чиви. Чиви? Ол не тағы? Чиви ол саған деген клиенттің ризашылығы. Егер сен жақсы жұмыс десең, өз алғысын ақшамен білдіреді. Бір түрлі екен. Аға! Рахмет сізге. Мен атынан сізге бір чеби. Я, құтты болсын. Рахмет. Сен неге көңілсіз болып тұрсың? Жоқ, бәрі дұрыс. Жарайды, мен бүгін бұны достармен бөлісейін. Жарайсыңдар. Рахмет. О, қуаншысыңдар ғой. Я, Айдин бүгін чеби алды. Соны қазір ресторанға барып жуайын деп жатырмыз. Қош. Қанша чеби? 300 теңге. 300 теңге? Я. Жарас, осы жібек не үшін үнемі көңілсіз жүреді? А, оның көңіл жүруіне себеп жоқ. Неге? Анасы кеше ғана операцияға кірген. Біз оған ақшалай көмектесе аламыз ба? Мен ақша ұсынып көрдім, ол алмады. Мә, қазіргі жастар жұмыс істеп ата-анасына береді, ал менде ата-анама беретін ақша жоқ. А, Айлин сенде жаңа чивидің ақшасы бар еді ғой. Маған берші керек болмаса. Жарайды. Рахмет. Моля, сендер осы жерде тағы да біраз боласыңдар ма? Уже бір күнде кетеміз, шай ішеме? Шай сұрағым ғой. Моля, заказ. Хорошо. Я сенің аз уақытың қалды. Түсінбедім, не үшін? Түсінбейтін несі бар, моляға сезімің білдір. Мен. Ойлан. Мен. Я неге шақырдың, айта бер. Я қыздар, бүгін шақырған себебім айдым соңы. Қолдарымнан келетіндерін дәлелдедіңдер. Міне, сендердің ақшаларың. Ақша көрмегенсіңдер ма? Өз еңбегіңмен тапқан ақша ерекше болып келеді екен. Ішім бір түрлі сезім болып тұр ше. Я, және де 100 мың теңге сыйақы менде тұр. Жоқ, жарас, біз бұны ала алмаймыз. Сенің арқаңда біздің көзіміз ашылды. Біз тек ата-анамыздың ақшасын құртып қана өмір сүріп жүрдік. Саған рахмет. Я, сен арқаңда өз адал еңбегіңмен ақша таптың. Мә, қыздар, осындай ақылды сіздер қақтан тауып аласыңдар. Я, сендер сол ақшаға лайықтысыңдар. Сол ақшаны алу керексіңдер. Жоқ, одан да бұны мұқтаж жандарға берейік. Жібекке. Келсем. Жібекке? Жарас, шақырдың ба? Я, кел отыр, Жібек. Жібек,
Саған жасағандарым үшін кешірші. Жоқ, мен ренжігенім жоқ. Керісінше сендерге рахмет. Жібек, мынаны ақшаны ал да, ананың отасын жұмса. Жоқ, ала алмаймын. Ал, біз бұны өзіміз маңдай терімізден таптық. Сен алсаң, біз бақытты боламыз. Жарайды. Осы істегенімізге жетеді. Жарайды, біз кеттік. Демалыста келіп тұрамыз. Сау болыңдар. Жарас, жарайсың. Қыздарды өзгеруіне көмектестің. Иә. Жарас, қыздар кен? Кетіп қалды. Тошнамай? Иә. Тазыла жерші ана 200 столды. Йомай, анан қарсы аяқта. Дерс қыза бер ғой. Біз келдік. Демалуға ма? Жоқ, жұмысқа. Бізді жұмыс қалшы. Йо, сәлем супер көрермен. Егер де кино онасы лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Өткені келесі видео бұдан да мощный болады. Сонда көріскенше, сау сәлемет болыңыздар.